сәлеметсіздер ме? Мен Берік Альпина, Ақтау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 10 сынып оқушысымын. Мен Экохакни жүйелі конкурсына шығармашылық және сыни тұрғыда ойлау арқылы қазіргі қоғамдағы негізгі мәселелердің шешімін табу үшін топ құра отырып, бұл жобада өз бағымды сынағым келеді. Мен Шахиева Динар, 10 сынып оқушысы, Экофрендли тобының мүшесімін. Мен Қазақстанның негізгі экологиялық проблемаларын шешуде арнайы N-Explorers әдістемелерін қолданып, қоғамға өз пайдамды тигізгім келеді. Мен Куанбай Диас, 9 сынып оқушысымын. Менің ойымша, азық-түлікке қатысты ең өзекті мәселелердің бірі тамақ қалдықтардың басқару жүйесінің жетілмегендігі және болмауы. Сондықтан да мен бұл мәселені шешуге атсалысқым келеді. Мен Есенқұл Нұрқанат, 9 сынып оқушысы. Біз топпен ақылдаса келе 3 бағыттың ішінен азық-түлік тақырыбын таңдадық. Себебі қазіргі уақытта адамдар тамақ қалдықтарын қайда тастарын білмейді, яғни қажетті ақпараттардың хабардар болмағандықтан тамақты қоқысқа тастайды. Мен 10-ші сынып оқушысы Бегежан Дариғамын. Мәселені анықтауды N-Explorers әдістемелер мен әртүрлі ойлау құралдарын қолдана отырып, халықтың тамақ қалдықтарын басқару жайлы хабардар болуын арттыру біздің мақсатымыз. Жыл сайын орташа есеппен әрбір адам қоқысқа шамамен 250 кг тұрмыстық қалдықтарды тастайды. Олардың жартысына жуығы тамақ қалдықтары. Зерттеулерге сәйкес, ақыш тұрғындары 2007 жылдан 2014 жылға дейін күніне орта есеппен 422 грамм тамақ лақтырды, яғни жылына 150 кг-нан асады. Жалпы адамдар тамақтың жартысын қоқысқа тастайды. Бұл жылына 160 миллиард долларды құрайды. Азық-түлік қалдықтарының немесе ысыраптардың себептері көп және өндіріс, өңдеу, бөлшек сауда және тұтыну кезеңдерінде пайда болады. Ғаламдық азық-түлік қалдықтарының шығындары барлық азық-түліктің 1/3 бөлігін құрайды. Табысы төмен елдерде шығындардың көп бөлігі өндіріс кезінде пайда болады. Ал дамыған елдерде тамақтың шығыны жылына шамамен 100 кг-ды құрайды және бұл тұтыну кезінде ысырапқа ұшырайды. Сондықтан біз топ болып осы мәселені ары қарай тереңірек зерттеп, оның шешу жолдарын ұсынуды жөн көрдік. Тақырып пен мәселені анықтауда біз арнайы N-Explorers әдістер мен құрал жабдықтарын қолдандық. Ең алғашқы әдіс бұл байланыс шебері. Бұл әдіс арқылы біз мәселенің туындауына себепші болған факторларды анықтап, оларды байланыстыра алдық. Байланыс шебері әдісі бізге мәселені шешуге кедергі болып тұрған факторларды айқындауға және шешу жолдарын болжаммен анықтауға үлкен көмек берді. Қанағандарын сұрауға болады, соны келесі қадамды жоспарлау үшін қағазға түсіріп алады. Жоспар мен